Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Қазақстан мен Ресей байланысын арттырудың басым бағыттары. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев пен елімізге арнайы сапармен келген Ресей үкіметінің басшысы Дмитрий Медведевтің кездесуінде осы мәселе қаралды. Президент екі ел үкіметтерінің сауда-экономикалық және өңіраралық байланыстарды нығайту ісінде маңызды рөл атқаратындығына тоқталып, екіжақты ынтымақтастықты дамытуға қосқан үлесі үшін Дмитрий Медведевке ризашылығын білдірді. Ресей үкіметінің басшысы болса, екі жаққа да тиімді әріптестік арқылы арадағы алыс-беріс артып келе жатқандығын атап өтті. От души приветствую Дмитрий Анатольевич приездом в Казахстан. Двусторонние отношения понятны. Недавно встречались с Владимиром Владимировичем по всем этим вопросам. У нас отношения образцовые. Россия и Казахстан. И надо держать, и всем показывать пример. И Евразия развивается нормально. Хороший рост. Все начали понимать это. И СНГ развивается. Мы с вами много лет вместе работаем. И я с большим удовольствием принимаю вас всегда. Спасибо. В это непростое время правительством нелегко. Всегда нелегко. У вас это большое. Закаленный в боях. Желаю вам успехов. Спасибо большое, уважаемый Нурсултан Абишевич. Тоже очень рад нашей встрече. Құрметті Нұрсұлтан Абишұлы, сізбен кездесіп отырғаныма қуаныштымын. Қазақстан Ресейдің стратегиялық серіктесі, одақтасы, әрі жақын досы десем болады. Екі жақтың ынтымақтастыққа келер болсақ, ол жан-жақты дамыған. Жоғары дәрежедегі байланыстар, үкіметаралық ынтымақтастық, бизнестің біте қайнасып жұмыс істеуі, жалпы барлық деңгейде қарым-қатынасымыз орнаған. Өзіңізбен жылына бірнеше рет халықаралық алаңдарда жиі кездесіп жүрміз. Оның үстіне өзара сауда айналымы былтыр 3 есеге артты. Биыл да көрсеткіш 10%-ға жоғары. У нас политические отношения, взаимная поддержка на международном уровне. И это все есть. За 27 лет совместной работы в условиях независимости государств. Но сложилось, выработалось, зашло в колею, я считаю. Никаких проблем нет, вот так должны соседи и работать. Сейчас у нас есть совместные действия по космосу, по машиностроению, по другим вопросам, междурегиональными контакты, совместные производства здесь и там. Это очень хорошо, я поддерживаю все. Но во всех этих делах, конечно, главная роль экономических отношений – это правительство. На вас ложится министерство, ведомство, правительство. Я с большим удовлетворением отмечаю, насколько внимательно вы относитесь к делам казахстанско-российских отношений. И я за это благодарен вам, Дмитрий Анатольевич. Спасибо, Нурсултан Абишевич. Успеха желаю. Спасибо. Бұдан бөлек мемлекет басшысы бүгін Ақордада Сауд Арабиясының ішкі істер министрі Әбдел Әзиз бен Сауд бен Наифті қабылдады. Кездесуде Қазақстан мен корольдіктің ынтымақтастығын нығайту жайы қаралды. Нұрсұлтан Назарбаев мейманға екі жақты байланысты тереңдетуге қосқан үлесі үшін алғыс айтып, Сауд Арабиясы Қазақстанның ислам әлеміндегі сенімді серіктес екендігін ерекше атап өтті. Әбдел Әзиз бен Сауд бен Наиф болса, кездесу үшін алғысын білдіріп, Астанаға Сауд Арабиясы жоғарғы басшылығының тапсырмасы бойынша арнайы келгендігін жеткізді. Естеріңізге салайық, Нұрсұлтан Назарбаев бұған дейін король Салманға және тақ мұрагеріне елімізге сапарлап келуді ұсынған болатын. Сапарыңыз ойдағыдай болған деп сенемін. Хабарласып, елдеріңіздегі ахуалды біліп, біздің жағдайды біліп, екі елдің арасында қарым-қатынасты одан ары өркендетуге сіз көп үлес қосып жүрсіз. Сауд Арабиясы біздің өте үлкен сенімді әріптесіміз. Мұсылман еліндегі экономика, саяси жағынан қарым-қатынасымызды одан ары жоғарылатуға біз мүдделіміз. Сондықтан король Салман мырзаны тақ мұрагерін Қазақстанға келіп кетуге шақырғанмын. Саяси қарым-қатынасымыз жақсы. Сондықтан келген сапарыңыздағы мақсаттарыңызды орындау үшін барлық жағдайды жасаймыз. Мен сізді тыңдауға дайынмын. Жоғары мәртебелі президент мырза, менімен арнайы кездескеніңіз үшін алғыс білдіремін. Және король Салман мен тақ мұрагерінің сәлемін жеткізгім келеді. Солардың тапсырмасы бойынша осында келіп отырмын. Бүгін сондай-ақ президент Қазақстанның халық әртісі Әлібек Дінішевті қабылдады. Нұрсұлтан Назарбаев өнер майталманының қазақ мәдениетін дамытуға қосқан үлесін ерекше атап өтті. Идет творческий концерт твой, и я решил с тобой встретиться. Спасибо большое. Я считал своим долгом 20-летие Астаны как-то внести свой вклад. Мы с тобой современники, послевоенные дети, вместе выросли.
вместе все видели, радости, трудности, для меня очень дорого. Президент Алибек Тынышевтің тәуелсіз мемлекет пен Астананы қалыптастыруға қосқан еңбегіне ерекше тоқталды. Және Астана опера театрында елорданың 20 жылдығына арнап ұйымдастырған концертінің сәтті өтуімен құттықтады. Алибек Тынышев өз кезегінде мәдениет саласына мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдау мен президенттің жүргізіп отырған саясатына алғысын білдірді. Я, можно сказать, горд тем, что вместе с вами стоял у истоков. Мен сізбен бірге егеменді еліміздегі мәдениет саласын қалыптастыру ісінің бастауында тұрғаныма мақтанам. Осы жолда көптеген қиындықтар еңсерілді. Қазіргі ахуал түбегейлі өзгеріп, театрларымызда жайлы жағдайлар жасалды. Айқын мысал ретінде Астана операны айтсақ болады. Оның сахнасында өнер көрсету үлкен қуаныш. Вспоминаю твои первые выступления молодого Алибека Тынышева. Ну, с тех пор неувидаемый. Слава Богу, сохраняется. Слава Богу, стараюсь как-то сохранять, чтобы голос звучал, чтобы приносить по возможности радость. Өз өнерімен халықты қуанта беруге тырысып келемін. Сіз маған былтыр Астанада концерт өткізуім қажеттігін айтқан болатынсыз. Қазір сол мүмкіндік туып отыр. И вот сейчас это свершилось. И надо время от времени это повторять. Қасым Жомарт Тоқаев бастаған делегация Беларусь еліне ресми сапармен барды. Қазақстан парламент сенатының төрағасы Минскіде Беларусь басшысы Александр Лукашенкомен кездесіп, қос елдің ынтымақтастығын дамыту жайын талқылады. Айта кетейік, биыл екі елдің сауда-саттығы 44%-ке артқан. Сапар аясында Қасым Жомарт Тоқаев тағы 10 шақты маңызды келіссөз жүргізіп, бірқатар келісімдерге қол қойды. Қазақстан парламенті сенаты төрағасының Беларуське ресми сапары барысында ондаған маңызды кездесу өткізу жоспарланған болатын. Минскіде Қасым Жомарт Тоқаев, Беларусь әріптесі Михаил Мясниковичпен жүздесіп, парламенттер ынтымақтастығының болашағы мен инновациялық саладағы бірқатар маңызды мәселені талқылады. Мы видим свою задачу в том, чтобы стимулировать. Біздің мақсатымыз тап осы салада тығыз ынтымақтастық орнату үшін үкіметтік органдар мен жекеменшік ұйымдарды ынталандыру. Беларусь инновациялық салада үлкен жетістіктерге жеткен білеміз. Жалпы біз Беларусьтің экономикалық дамуының нәтижелерімен таныстық. Действительно, Казахстан это наш стратегический партнер. Расында да Қазақстан бүкіл саладағы стратегиялық серіктесіміз. Екіжақты қатынастар аясында да халықаралық алаңдарда да тығыз жұмыс істеп келеміз. Тоқаев пен Мясникович бір белдеу, бір жол бағдарламасының жұмысына ерекше тоқталып, көлік-логистикалық әлеуетті пайдалануда бұл жобаның маңыздылығын атады. Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша, бір белдеу, бір жол стратегиясын Қазақстанның қатысуынсыз жүзеге асыру мүмкін емес. Қытай төрағасы Си Цзиньпин жаңа жібек жолы жобасын алғаш рет Астанада ұсынған болатын. Қытай басшысының пікірінше, жаңа бағдарлама жаһандық геосаясатты түбегейлі өзгертуі мүмкін. Осы сапар барысындағы маңызды шаралардың бірі Беларусь президентімен болған кездесу. Александр Лукашенко мұны бауырластық қарым-қатынас деп ерекше атап, Беларусь осы достығынан айнымайтын жеткізді. Сондай-ақ Александр Лукашенко екі күннен кейін Астанада Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесетінін еске салды. Елордамыз ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының саммитін өткізеді. Былтыр бұл саммит Минскіде өткен еді. Ал биыл Беларусь астанасы қауіпсіздік жөніндегі Мюнхен конференциясының сарапшылары бас қосқан алаңға айналды. Шараға Қазақстан делегациясы да қатысты. Екі күнге жалғасқан форумда Украина, Косово және Сербиядағы шиеленістерді реттеу жолдары талқыланды. Ядролық қарусыздану және терроризмнен күрес те назардан тыс қалған жоқ. Минск диалогы бүкіл саяси мәселелерді шешуге бағытталған. Бүгінгі күннің ең өзекті дауы Ресей мен Украина арасындағы жағдайды да талқыладық. Бұл әлем қауіпсіздігіне қатысты өзгеде мәселелерді реттеудің тағы бір мүмкіндігі. Сарапшылардың көбі осы конференциядан кейін оңтайлы тұжырым жасайтынына үміттімін. Мюнхен конференциясына әлемнің жүзден аса сарапшысы қатысты. Олардың айтуынша, Минск форматы халықаралық шиеленістерді шешуде маңызды рөл атқаруы тиіс. Бақтоптаева, Алексей Родионов, Хабар 24, Минск. Ал біздің елдегі сапар аясында Дмитрий Медведев ақордадағы кездесуден соң премьер-министр Бақытжан Сағынтаевпен кездесті. Кеңейтілген келіссөз аясында тараптар сауда-экономика, интеграция және инвестиция салаларындағы әріптестікті нығайту мәселесін талқылады. Сосын отын энергетика, көлік, технологиялар және Байқоңыр космодромы тақырыбында пікір алмасты.
Үкмет башылары қос мемлекеттің қарым-қатынасына жоғары баға беріп, ел президенттерінің мұндағы рөлін ерекше атап өтті. Бұл кездесу ортақ жоспар құрып, оны жүзеге асыруға септігін тигізетіні сөзсіз. Жалпы биыл Қазақстан мен Ресей арасындағы тауар айналымы 11 миллиард 300 миллион долларға жеткен, бұл өткен жылғы көрсеткіштен 8,3%-ке артық. Еліміз Doing Business рейтингінде бизнесті жүргізу көрсеткіші бойынша 28-ші орынға көтерілді. Бұған дейінгі ең жоғарғы көрсеткішіміз 36-ші орын болған. Рейтингті түзген Дүниежүзілік банк зерттеуді Алматы қаласында жүргізген, келер жылдан бастап осы сараптама бүкіл ел аумағын қамтиды. Айта кетейік, бұл рейтинг алдағы жылға арнап әзірленеді, яғни осы жолғы тізім 2019 жылдың қорытындысы. Биыл Қазақстан бизнесті жүргізу көрсеткіші бойынша бірден 8 сатыға жоғарылады. Тіпті Испания, Франция, Польша, Швейцария және Жапония мен Түркия сынды дамыған мемлекеттердің алдынан көрінді. Рейтингтің жоғарылауына кәсіпорындарды тіркеу, халықаралық сауда және келісім шарттардың орындалуын қамтамасыз ету бағытындағы реформалар сеп болған. Мәселен, кәсіпорында ашу уақыты 9 күннен 5 күнге дейін қысқарды. Экспортқа тауар шығарушылар кедендік тексерістен өту үшін бұрынғыдай 133 сағат күтпейді. Тексеріс уақыты 30 сағатқа қысқарды. Әрі кеден алымы 20 долларға азайған, 470 ақш долларына тең. Қазақстан Дүниежүзілік банктың рейтингін сәтті іске асырған 30 көшбасшы елдің қатарына еніп отырым. Енді алдағы уақытта да осы көрсеткішті сақтап қалу керек. Ол үшін бизнестің қаржыға қол жетімділігін арттырып, шикізаттық емес саладағы кәсіпкерліктің дамуына бағытталған барлық реформаларды іске асырған жөн. Біз бұл рейтингті Алматы қаласында жүргізілген зерттеудің нәтижесі бойынша жасадық. Ал биылдан бастап Қазақстанның барлық аймақтарында сараптама жүргізіп, келер жылы нәтижесін жариялаймыз. 190 мемлекет қатысатын рейтингте көшбастау оңай емес. Осы орайда бұл зерттеу бізге не береді деген заңды сауал туындайды. Doing бизнестегі рейтингті жақсарту арқылы біз кәсіпкерлердің алдынан кесе көлденең шығатын кедергілерді алып тастаймыз. Сонда ғана елімізде бизнес қанат жаяды. Мекеме ашу рейтингі бар. Біз оны жақсарттық. Бүгінде қазір мекеме ашуға болады. Ертең несие алады. Несие алу рейтинг бар. Ол жұмысты жақсарттық. Ертең жер алады. Жер алады, бірдеме салат, бір құрылыс бастайды. Олда рейтингтің ішінде бар жақсартық, қазір әлемде біз 37-ші орындамыз. Вице-министрдің айтып отырғаны рейтингте озған позицияларымыз. Атап айтқанда еліміз 10 бағыттың 6-ауы бойынша жоғарылады. Құрылысқа рұқсат алу мен несие алу көрсеткіші 17, ал халықаралық сауда рейтингінде 21 сатыға ілгерілеп отыр. Ал минаторлық инвесторларды қорғау индикаторы бойынша бірінші орнын сақтап қалды. Зерттеулер жүргізуде, оның ішінде бұл зерттеулер жүргізілгенде халықаралық тәжірибеге сүйенеміз. Ол халықаралық тәжірибені отандық жағдайға келтіріп, арнайы ұсыныстар дайындалады. Осы ұсыныстардың негізінде бүгінгі таңда 2014 жылдан бастап қолданыстағы заңнамаға көптеген толықтырулар мен түзетулер енгізіліп жатыр. Елімізде іскерлік ахуалдық жақсартуға бағытталған бірқатар реформалар табысты жүзеге асып келеді. Бұл Doing Business рейтингінде де көрініс тауып, Қазақстан үздік 30-дыққа енді. Ал Жаңа Зеландия биыл да алғашқы орынды иеленді. Үздік 5-тікте Сингапур, Дания, Гонконг және Оңтүстік Корея келеді. Қарлығаш Қайпекова, Ержан Рахманбердиев, хабар 24, Астана. Индонезияда сүңгуірлер апатқа ұшыраған Boeing 737 ұшағының қара жәшігін тапты. Бұған дейін су астынан қаза тапқан кейбір жолаушылардың денелері шығарылып, әуе ұшағының сынған бөлшектері мен корпусы табылған еді. Қайғылы оқиға болған жерде іздестіру жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Ұшақтың табылған бөлшектері Танджунг Приок теңіз портына жеткізіледі. Еске салайық, ұшақ қазанның 29 күні Джакарта маңында теңізге құлаған еді. Әуе кемесінің бортында 189 адам болған. Жолаушылар мен экипаж мүшелерінің барлығы қаза тапты. Ұшақ апатының нақты себебі тергеу аяқталғаннан кейін белгілі болады. АҚШ президенті Дональд Трамп Мексикамен арадағы шекараға 15 мың әскери аттандырмақ. Бұл үдеріс Гондурастан келе жатқан мигранттар көшін елге кіргізбеудің амалы. Ақ үй басшысы Сальвадордан шыққан тағы бір мигранттар көші жайлы алаңдаушылық білдірді. Дональд Трамптың пікірінше босқындар АҚШ-тың ұлттық қауіпсіздігіне қатер төндіреді. Қорғаныс министрі Джеймс Мэттис болса, мигранттардың көшін тоқтатуға 7000 әскеридің сақадай сай отырғандығын мәлімдеді. Және бұл сайлау алдындағы пиар науқан деген әңгімені жоққа шығарды.
Айта кетейік, АҚШ тарихында шекара қорғауға кәсіпқой әскерилерді тарту бұрын-соңды болмаған. Оған дейін шекарашыларға көмектесу үшін ұлттық гвардия мен резервте тұрған әскерлер ғана шақырылған. АҚШ аумағына ешкім де кірмейді. Оған рұқсат бермейміз. Осыдан екі күн бұрын Мексикада не болғанын көрдіңіздер. Мигранттар көші бас көтеріп, наразылық шарасын ұйымдастырды. Ал енді Сальвадорда тағы бір көш құрылып жатқан көрінеді. Сол себепті бұл елдерге қаржылай көмекті доғаруды жоспарлап отырмыз. Олар Америка халқы үшін ештемеде жасап жатқан жоқ. Ел жаңалықтарына оралайық. Шымкентте тұрғындардың жалақысы көтеріледі. Бұл игі бастама елбасының халыққа арнаған жолдауы аясында жүзеге асып отыр. Мәселен, шаһардағы кәсіпорындардың алды қараша айынан бастап жалақыны көтеруді бастаса, тағы бірі желтоқсан айында, қалғаны 2019 жылдың қаңтарынан бастап көбейтеді. Бұл туралы Шымкент қаласы әкімінің кәсіпкерлермен жүздесуінде айтылды. Шаһар басшысы ең әуелі бюджеттік мекемеде еңбек ететін қызметкерлердің жалақысы өсетіндігін айтты. Қазір қалада осындай 11 мың қызметкер бар. Кездесуге қатысқан қала кәсіпкерлері өз қызметкерлеріне әсіресе жалақысы төмен жұмысқа орналасқандарға еңбекақыны көтеруге дайын екендіктерін жеткізді. Ал қаладағы ірі базар мен сауда орталықтарының басшылары бағаны ұстап тұру үшін қажетті шаралар қолдануға уәде берді. Ал батыс Қазақстан облысында жаңа жылдан бастап меншік иесіне қарамастан түрлі салада еңбек ететін 65 мың қызметкердің табысы 35% ұлғаяды. Жалақыны өсіру туралы бастаманы өңірде 20-ға жуық ірі өндіріс орны қолдап отыр. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Жұмысшылардың айлығын келер жылдан көтеру туралы шешім қабылдаған өндіріс орындарының қатарында Оралдағы нан өнімдері комбинаты да бар. Кәсіпорын айына 7 мың тонна астық және макарон шығарады. Өнімнің елеулі бөлігі Ресейге, Түркіменстан мен Өзбекстанға, Тәжікстан мен Ауғанстанға экспортталады. Мұнда 560 адам еңбек етеді. Орташа жалақы 95 мың теңге. Президенттің жолдауы бойынша бізге жалақымызды 10%-ке өсірді. Енді де тағы да өсіреді деп естіп отырмыз. Өте қуаныштымыз. Өзіміз жалақыма қанағаттанарлықпын. Қазірде 70-80 мың орташа көлемде ақша аламын. Минимальная заработная плата на предприятии. Бізде ең төменгі табыс 50 мың теңге. 26 жұмысшы осынша көлемде еңбекақы алады. Келер жылы олардың жалақысы 10%-ға өседі. Басқа қызметкерлердің де табысын көбейтуді көздеп отырмыз. Жылдың қорытындысы бойынша акционерлермен осы мәселе жөнінде кеңес өткізіп, тиісті шешім қабылдайтын боламыз. Ал батыс Қазақстан машина жасау зауытында 1037 жұмысшы болса, орташа жалақы 138 мың теңге. Мұнда 50 мыңға дейінгі айлық алатын тек 15 адам ғана. Олар негізінен оқыту орталығының шәкірттері. Мамандар жетіспегесін кәсіпорында оқыту бюросы құрылған. Екі айдан соң жас мамандар тиісті емтихан тапсырады. Жарты жыл сынақтан өтеді. Содан кейін тұрақты жұмысқа жол ашық. Үйреніп отырық, жаңа станоктар, жаңа программалар. Мұнда стипендия 45 мың теңге береді. Екі ай төленеді 45 мың. Ары қарай 6 айға дейін тағы да жүре береді стипендия. Плюс өзіміздің жасаған еңбегіміз бар. Соның барлығын аламыз. Сандық бағдарламамен басқарылатын станоктар компьютер арқылы. Но ол станокпен жұмыс істейтін адам керек қой. Ол салада да зауыттың істеп жатқан жұмыстары бар. Яғни жас мамандарды алып жұмыс істейміз деген қолынан іс келетін балаларды таңдап алып, оларды 2 ай оқытып, 6 ай оларға көмек көрсетіп, содан кейін балаларымыз енді келген жұмысшылар жайлап-жайлап үйреніп кетіп жатыр. Мемлекет басшысының төменгі жалақыны өсіріп, тұрғындардың әл-ауқатын арттыру туралы тапсырмасын қолдаған ірі кәсіпорындардың қатары Орал өңірінде 20-ға жуықтайды. Ал жалпы алғанда облыста келер жылдан бастап 65 мың адамның табысы 35%-ға көбеймекші. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24. Жаһандану замандағы қазақстандық мәдениеттің рөлі. Нұр Отан Токс еркін ой алаңының кезекті жиыны дәл осы тақырыпқа арналды. Оған қонақ ретінде осы салада тек елімізге ғана емес, бүкіл әлемге танымал жерлестеріміз шақырылды. Ең алғаш болып сөз алған Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев отандық мәдениетті халықаралық деңгейде насихаттаудың маңызына тоқталды. Ұлттық құндылықтарымызды жан-жақты жарнамалау арқылы оған деген көзқарас пен түсінікті өзгертуге болады. Сондықтан партия бұл бағыттағы жұмыстарға ерекше мән беретіндігін атап өтті. Ал еркін ой алаңының өзге спикерлері өмірлік тәжірибелерімен бөлісіп, жиналғандардың сұрақтарына жауап берді. Біздің қаламгерлеріміздің нақты айтқан кезде туындылары басқа мемлекеттердің тілдеріне аударылуда. Біздің артистеріміз әлемдегі ең мықты сценаларда өздерінің өнерлерін көрсетуде. Сонымен қатар
Осы бағыттарда біраз жұмыстарды жасау керектігі де түсінікті. Сондықтан осы мәселелерді біз бүгін талқылайтын боламыз. Енді осындай шаралар олар өте маңызды. Осында сөйлесіп, сіздермен танысып, барлығымен танысып, сұрақтарға жауап беріп, қандай да... Оның көп жолдары бар енді. Ол еңбек, өте көп еңбек. Сол қалай еңбек ету керек, қалай оқу керек. Солар... Сондай енді әрине керек осындай шаралар. Бүгін елімізде қайырымдылық керуені атты байқау бастау алды. Оған әлеуметті, қоғамдық мәселелерді шешуге атсалысқан тұлғалар мен кәсіпорындар қатысады. Жеңімпаздар Асар, Туған жер, Батыл жүрек, Мейірім жолында қайырымдылық тарихы аталымдары бойынша анықталады. Шараның мақсаты ел арасында қайырымдылық идеяларын дәріптеу. Айта кетейік, хабар агенттігі жобаға ақпараттық қолдау көрсетеді. Бүгінгі шараның маңызы ерекше, сол себептен де біз осы еліміздің ертеңі, мемлекетіміздің болашағы үшін аса пайдалы екендігін ескере отырып, тұңғыш президент елбасы қоры мен Қазақстан іскер әйелдері қауымдастығының осы бастамасын қолдауды жөн деп санадық. Қайырымдылық жасайтын мекемелер, азаматтар біздің ұлттық менталитетімізге сәйкес өздерінің жасап жатқан жақсылығын көрсетіп айта бермейді. Бірақ ондай азаматтарды көпшілікке таныту ол біздің жастар болашақ өскелең ұрпақ алдындағы міндетіміз деп санаймыз. Сыр өңірінде қолға алынған еңбек жасақтар әлеуметтік қызметті ұйымдастыру жобасы республикада үздік атанды. Соңғы 5 жылдан бері облыста жас құрылысшылардың белсенділігі өте жоғары. 16 мен 29 жас аралығындағы 1600-ге жуық қыз жігіт маусымдық жұмыспен қамтылған. Құрылыс нысандарынан бөлек жас қызылордалықтар күріш зауыттары мен жылу электр орталықтарында тер төгеді. Қайырымдылық шаралардан да шет қалмай, тұрмысы төмен отбасылардың үйін жөндеп тазартып беріп жүр. Әлеуметтік жобаның басты тиімділігі ол еңбек өтілі жоқ жастардың екі қолға бір күрек табуына септігін тигізеді. 24 жастағы Алмат Алмасов колледжі бітіріп жұмыс таппай біраз жүрді. Содан жастар ұйымдары арқылы еңбек жасағы туралы естіп, дереу өтінім береді. Міне қазір Сырдарияның сол жағалауындағы жаңа қаланың құрылысына атсалысып жүргеніне айдан асты. Осы кезде міндетім жазаға бөтші. Енді алдағы уақытта жұмыс басына өзім жақсы жағдайын көрсетіп, жақсы дәрежелерге жету қосай, қаланы дамытуына, көркеюіне үлесім қосайын. Сол жастар жұмыс істеуге үлесім қосуын шақырам. Жылдан жылға жұмысқа тұру көрсеткішінің және жұмысқа орналасу сапасының артуы бұл межелеген мақсаттың орындалып келе жатқанының айқын көрінісі. Тіптен кейінгі уақыттарда құрылыс мекемелері арнайлап бізден маман сұратуы бұл біздің жастардың табандылығының арқасы, жұмыс жасаған сарбаздардың еңбекқорлығының арқасы деп білеміз. Аймақ жұртының 25%-ын құрайтын 200 мыңға жуық жасты оң арнаға бұрып, ел дамуына жұмылдыру мақсатында белсенді жұмыс істейтін өңірде 45 қоғамдық ұйым бар. Ағымдағы жылы еңбек жасағына 300-ден аса, ал жасылер қатарына 1000-ден астам кейінгі толқын өкілдері тартылған жастар ұйымдары маусымда жемісті қорытындылады. Тағы бір ерекшелік біздің аймақта педагогикалық отрядтарға да студенттерді тартып, олардың да жұмыс үйлестіруге бағытталған жобалар жүзеге асуда. Аймақта қанша дегенмен де жастардың арасында жұмыссыз жастардың мәселесі бар. Яғни соларды шешу мақсатындағы бірден бір бағытталған осы жобалар олар үнемі келер жылда жастардың жалғасын табатын болады. Елбасының қазақстандықтар алдына қойған цифрландыру IT саласын дамыту тапсырмасын жүзеге асыруда да кіші буын өкілдері белсенді. Түрлі топтағы жастардың әлеуетін көтеру бағытында өңірде 13 әлеуметтік қызмет жүзеге асырылып жатыр. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда, хабар 24. Петропавлдағы көп қабатты тұрғын үйлерге ақылды құрылғылар орнатыла бастады. Есептеуіштер қанша ыстық және суық су қолданғаныңызды автоматты түрде тиісті мекемелерге жолдайды. Бұл бірінші кезекте монополистер жұмысының ашықтығын арттырады дейді мамандар. Пилоттық жоба Цифрлы Қазақстан бағдарламасының Smart City тұжырымдамасы аясында жүзеге асырылып жатыр. Әзірге инновациялық құралдар 15 пәтерге орнатылды, бастысы тегін. Енді тұрғындар қанша тіршілік нәрін пайдаланғандарын жеке кабинеттер арқылы бақылай алады. Каждый собственник может под своим логином жоба өте ыңғайлы, яғни кез келген тұрғын компьютердің көмегімен қажетті ақпаратты ала алады. Оның үстіне бұрынғыдай жауапты мекемеге хабарласып, қанша су пайдаланғанын айтпайды. Жұмыстардың барлығы автоматты түрде атқарылады.
Ақтөбе облысында қолданыстағы қондырғылар мен электр желілерінің 58% ескірген. Қазір монополист компания ұзақ мерзімді инвестициялық бағдарлама жасап, станцияларды кезегімен жаңғыртып жатыр. Бүгінге дейін 8 бірдей станция жаңғыртылды. Қосалқы станциялар жаңғыртылғаннан кейін ескі нысандардың жүктемесі азайып, желіде болатын апаттар кеміген. Жалпы компания соңғы 10 жылда 9 миллиард теңгеге түрлі инвестициялық жобаны жүзеге асырды. Биылғы жұмыстарға шамамен 1 миллиард теңге қаржы жұмсалды. 2016 жылдан бері кәсіпорын өз қаржысына 3000 шақырымға жуық желіні жөндеген, енді 750 шақырым желіні ауыстыруды жоспарлап отыр. Инвестициялық бағдарлама тиімді жүзеге асқаннан кейін электр қуатына қатысты тарифте тұрақты. Бұл компания табиғи монополия субъектісі болып табылады, сәйкесінше табиғи монополия заңына сәйкес реттеледі. Осылайша 2015 жылы біздің департаментпен бұл компанияға ұзақ мерзімдік кезеңге тарифтерді бекітілген болатынбыз. 2016 жылы жылға өсім 4% құраса, 2017-18 жылдарға 2%-дан өсіммен бекітілген болатын. Жалпы бұл шекті тариф аясында өскен тариф энергия системінде өссе де, жалпы соңғы ақырғы тұтынушылар үшін 2015-ден 18 жылға дейін тарифтер өскен жоқ. Ал енді 18 жылдан бастап электростанцияларда бағалардың өсуіне байланысты 10%-ға өскен болатын. Маңғыстау облысы Жыңғылда ауылы маңынан ерте дәуірде жерленген бірнеше адамның мүрдесі табылды. Бұған дейін Шағатай, Құмыра, Алтынқазған және Сырлытам жерлерінде тек бір адамдық молалардың орны табылған еді. Қаңқалардың жанынан сармат алаң заманда қолданылған бұйымдар ашып алынды. Көне тарихты зерттеушілер бұл жолда олжасыз емес. Тілшіміз Талғат Исламұлы ретімен баяндайды. Жыңғылды ауылына ауызсу желісін тарту үшін қазылған ғордың төрт жерінен топырақ ішке құлап кетеді. Жұмысшылар тар қуыстарды қарау кезінде қанға сүйектерін көреді. Сол жерге шақыртылған тарихшы археологтар алты адамның мүрде қалдықтарын аршып алды. Үш жасөспірім еркектер мен әйел қаңқаларының жанынан ұршық, моншақтар, пышақ және мал сүйектері табылды. Осыған қарап, олар біздің заманымызға дейінгі бірінші-екінші ғасырларда Каспий теңізінің жағасында өмір сүрген көшпенділер болуы мүмкін дейді тарихшылар. Похоже на это бусины. То есть пока материал мы не знаем. Екеуі сақталмай қалған, қалған төртеуі сақталған еді. Олардың барлығын жаңа антропологиялық анализ алып келу үшін біздер Маңғыстау мемлекеттік тарихи мәдени қорықтың фондына келіп қойдық. Ары қарай зерттеу үшін бірден 8 бөлмеге тап болуы бұл үлкен олжа. Әрине бұл біздерді осы саланы маманы ретінде қызықтырады. Кейбір бөлмелер тоналмаған белгілері бар сияқты, мүмкін енді бағымызға қарай деп айтса болады. Ертең археологиялық жұмыстар жалғасатын кезінде мүмкін жақсы олжаларға тап болып қалуда мүмкін шығар деген ойдамыз. Сармат тайпаларына жатуы мүмкін адам қаңқалары табылған жерде енді кешенді археологиялық және антропологиялық зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Жағдайды аймақ басшысы жеке бақылауға алып, өңірлік мәдениет басқармасына қажетті шараларды алуды тапсырған. Әзірге табылған қаңқаларды Алматыда ресейлік ғалым Егор Китовтың жетекшілігімен ашылған зертханаға жеткізу жоспарда бар. При проведении каких-либо земельных работ жер қазу жұмыстарын жүргізуден бұрын сол маңды алдымен археологтар зерттеп шығуы қажет. Өкінішке орай, бұл заңнама көп жағдайда назардан тыс қалып келеді. Жыңғылды ауылында табылған адам қаңқаларының бүлінбей сақталуы қуантып отыр. Бұған катакомбалардың тереңде орналасуы басты себеп. Мәселен, кейбір мүрделер 2 және 3,5 метр тереңдіктен табылды. Әзірге 8 катакомба анықталуы, 4-теуін ғана аршып алды. Мүрделерді жерлеу рәсімінің өзгешілігі бірден көзге түсті. Сондай-ақ, кейбір сүйектер сол жерге қапқа салынып әкелген болуы да ықтимал. Бұл болжамның растығы және адам қаңқаларының нақты қай жаста екені зерттеу жұмыстары аяқталғанда белгілі болады. Археологиялық қазба табылған жер бақылауға алынды, ал Жыңғылды ауылына ауызсу құбырын тарту жұмыстары басқа бағытта жалғасып жатыр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Үндістанда әлемдегі ең биік ескерткіш ашылды. Бірлік ескерткіш деп аталатын мүсін Үндістанның тәуелсіздік үшін күресушілердің бірі. Елдегі бытыраған 560 штатты біріктірген Валлабхай Пателге арналған. Алып мүсін Раджпипла қаласына жақын жердегі Нармада өзенінің ортасында қаралға орнатылды. Биіктігі 240 метр болатын мүсін Нью-Йорктегі Бостандық ескерткішінен 2 есе биік. Ал мұндай алып ескерткішті соғу үшін 210 мың тонна цемент, 25 мың тонна болат және 1700 тонна қола кетіп, ел қазынасынан 400 миллион доллар жұмсалған. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.